Қазақ күресінен әлем кубогының егері туған жерге оралды. Шиелілік Бекжан Төлеп Румынияда өткен дүбірлі додада 55 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетіп, қарсылас шақ келтірмеді. Байрақты бәсекеде топ жарып, ел мерейін үстем еткен спортшыны Шиелі теміржол вокзалында ата-анасы мен жанкүйерлері күтіп алды. Бекжан спортпен бала кезінен айналысқан. Алғашында спортшыны әкесі өзі баптаған екен. Кейіннен білікті бапкерлердің қолына тапсырыпты. Жеңіс соғырынан көрінген палуанды ата-анасынан бөлек бүлдіршіндер мен ел ағаларда күтіп алып, ыстық ықыласын білдірді. Бекжан, жарайсың. Кеше бүкіл қазақ елінің атын шығар. Әлем кубогында қазақ күресінен әлем алтын медаль иегері атанды. Бүкіл қазақ елінің оның ішінен сыр елінің шиелінің атын шығарып жатты. Жарайсың, осы беттен қайтпа. Алдағы уақытта да бүкіл дүниежүзінде болатын әлемдік додаларда әлі талай олимпиада чемпионы болуға дейін әлеуетін жетеді. Сондықтан сәттілік тілейміз. Төлеп Бекжанның әкесімін, бірінші тренермін. Бірінші класстан бастап алтыншы класқа дейін менде өзімде спорт школда дайындалдым. Одан кейін Мито ағайына бердім, Мейірбек ағайына. Қазір енді Румынияға барып әлем кубогын ұтып келіп отыр. Румынияда финалда Румынияның жігітімен кездесті. Абырой болып әлем кубогын ұтып алды. Румынияның Констанца қаласында өткен әлем кубогында 21 елден 128 палуан қатысқан. Кіл мықтылар сынға түскен дода жоғарғы деңгейде өтті, дейді спортшы. Финалда ол румын балуанмен кездесіп, турнир иесін жауырынан таза жер ескеткен. Жарысты айтатын болсақ, Қара теңіздің жағалауында өте жоғары деңгейде болды. Өзім ең басты қарсыласым қазақстандық палуан болды. Мен одан чемпионат Қазақстанда ұтылып қалдым, бірақ кеше болған жартылай финалда өзіміздің мықты палуанымыз бар. Әлем чемпионы Нетпай Дәулет деген бауырым. Соны енді Алла қалап бұйырып еңбегімізді қарай ұттық. Шүкір, Аллаға шүкір деймін. Әлі тоқтамаймыз, алдыға баса беремін. Өйтіп күтіп жатқан барша сыр елінің, шиелінің ағайындарға, туысқанға, бауырларыма рахмет айтамын. Қазіргі таңда ауданда бұқаралық спортты дамыту басты назарға алынған. Алыс жақын елді мекендерде спорт мектептері ашылып, жас буын жаңа жаттығу залдарында тәрбиеленуде. Сала мамандары алдағы уақытта шиелден шығатын чемпиондар көп болады деп үміттенеді. Бекзат Аманов, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.